Сәлем достар, сіздермен бірге Мөлдір. Бүгінгі видеода ағылшын тілін үйренуге көмектесетін музыкалармен бөлісетін боламын. Ендеше кеттік. Dua Lipa'ның New Rules әні. Бұл өлеңде сіз көбінесе сөздердің дұрыс айтылуын үйренетін боласыз. Яғни қай әріптерді нақты айту керек, қай әріптерді айтудың қажеті жоқ деген сияқты. Мысалы, ол өлеңде out of my mind деген сөзді out of my mind деп айта салады. When the party is over. Билли Айлиштің өлеңі. Бұл өлең баяу, сөздері жеңіл, түсінуге ыңғайлы өлең. Бұл өлеңнен де сөздердің дұрыс айтылуын үйренуге болады. Diamond. Көп адамдарға бұл қиын өлең болып көрінгенімен, негізі өте оңай, сөздері анық, түсінікті. Осы бір өлеңді жаттағанның өзінде түсініп, сөздерін жаттап алсаңыздар, соның өзінде біраз нәрсе біліп қаласыздар. Достар, мен арнамда English Songs дейтін плейлист бар. Ол плейлистте де ағылшын тілін үйренуге көмектесетін өте көп өлеңдер бар. Маған да көмектескен. Оның ішінен өздеріңізге ұнайтынын, өздеріңіз үшін жеңіл өлеңдерді таңдап ала аласыздар. Дэвид Гуэтта мен Сияның өлеңі Titanium. Бұл өлең арқылы сөздердің әдемі, анық шығуын жақсартуға болады. Perfect. Бұл өлеңді өзім ағылшын тілін үйреніп жүрген кезде жаттап алған болатын, жиі айтатынмын. Сол кезде маған тілін жаттықтыруға көмегін тигізген болатын. Try everything. Менің сүйікті өлеңдерімнің бірі. Бұл өлеңде көбірек келешаққа мән берілген. Will кейде естілмей қалады. Мысалы, I will, I'll деп айтылады. Егер де сіз бұл өлеңнің мағынасын түсінбесеңіз, міндетті түрде аударып көріңіз, өйткені бұл адамды алдыға жетелейтін мотивациялық өлең. Бүгін маған ағылшын тілін үйренуге көмектескен өлеңдердің кішкене ғана бөлігімен бөлістім. Тағы қаласаңыздар лайк басып кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше.